Ема, оңбаған Ринаттың үйіне де жеттік ау. Так, достар, қалайсыңдар? Короче, Ринат, в общем, Ринат маған пранк жасады, ема. Ол видеоны, короче, сіздерге көрсетпей, мені позор қылды пранк жасап. Ема, бірақ ол менен кешірім сұрады, бірақ мен оны кешірмеймін. Мен оған қайтадан пранк жасайтын боламын, иә. Короче, мен пранк жасаймын оған, и ол бірде бір болатын болады. Және де Ринат ол менің досым. Сондықтан ешқандай бізде өзіміздің арамыздағы проблемалар. Короче, достар, қалайсыңдар, достар? Сізбен бірге бұл мен, Хакер, иә, достар. Короче, Ринат Ютуб болса, ұйықтап жатқан шығар. Иә, Ринат Ютуб болса, ұйықтап жатыр. Ал мен қазір ауылдың бытшын шығаратын боламын. Ал алдағы уақытта оны көретін боласыздар. Короче, мына ешек бас Ринатты басайық, короче. Так, короче, менің осындай өте сиқырлы топорым бар, хакерский. Және осы хакерский нәрсемен мен дейтін, короче, осындай зат қылатын боламын. Так, мына кімнің үйі? Достар, сіздер білесіздер ме мына кімнің үйі екенін? Бұл Роналду мен Мессидің үйі. Алдыңғы видеоларды қарап кетіңіздер, өте керемет екен. Және де мен мына Ринаттың ауылының башын шығаратын боламын, достар. Өйткені Ринаттың арнасына сіздер тіркелмейді екенсіздер. Иә, енді арасында бар шығар енді тіркелгендер, бірақ сіздер Ринаттың арнасына тіркелмейді екенсіздер. Сондықтан мен мына ауылдың қазір бытшын шығаратын боламын. Короче, мына ауылды, так, мен мына Мессидің үйін қазір шабадан еткізіп, бір продажа өткізетін боламын. Йоу, және де о, Мессидің ақшалары өте керемет, ол маған тиесілі. Ой, Роналдудың үйі, ой, Роналдудың үйін қазір бытшын шығаратын боламыз, достар. Сіздер құртпай лайктарды басып. Короче, в общем, Ринат енді ол қалай түсетінін біл. Короче, мына аспанға, достар, мен үй салып қойған болатын. Иә, үй салып қойдым. Сол үйде Ринат, короче, осы жаққа төменге түсу керек. Мен ол жаққа сундук қойып қойдым, анау мынау сиыр, бұзау. Иә, короче, Ринаттың арнасына тіркеліңіздер, достар. Иә, мен Ринатқа қазір пранк жасап жатырмын. Ол пока что ұйықтап жатыр. Ал мен оның ауылындағы бүкіл нәрсесін бытшын шығаратын боламын. Иә, міне, огородның барлығын, короче, бытшын бәрін кузницаларына падам, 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 шадаң, шадаң, шадаң етіп жатырмын. Так, мына екі үйдің қазір жағаданға жібереміз. Және де бұл екі үй жоқ. А, иә, екі үй жоқ. Так, мына үйдің бәрін парсаш парсашын шығаратын боламыз. Так, и және де мынау, окей, сет нөл жазамыз. Және де болды, мына үйдің крышасы уже біздерде жоқ болып кетті, иә. Опа, короче, достар, ауылдың бүкілінің бытшын шығарып жатырмыз. Бұл пока пранк, бұл просто карта. Ринат мен осы жаққа телепортация арқылы жасаған болатынмын. Пока что, достар, Ринат серверге кірген жоқ. Ол ұйықтайды по-любому серверге кіргеннен кейін. Және де ол мына жақты көреді да, болды, и ол автоматически ана төбеден шығатын болады. Енді біздерге динамит керек. Динамит біздерге, так, осындай динамит алып аламыз. И мына жвачкамен, короче, мына жақтың барлығын бүйтіп жарып тастайтын боламыз. Иә, өте керемет. Ешак бас Ринат маған пранк жасады, сондықтан мен де оған пранк жасайтын боламын. Иә, хакер басымен ответка қайтармасам болмайды ғой, яғни. Иә, вау, өте мықты. Мына зданияларында бытшытын шығарайық біздер. Так, осылай сет нөл жазамыз. Аха, және біздерде, ема, мына үйдің прям быт-шыты шықты, ема, достар. Осы, короче, пранк өтеді деген ойдамын. В общем, сол, иә. Короче, енді біздерге мына YouTube House. Иә, достар, бұл YouTube House по-любому қайтадан создавать ете саламын, оны қиын емес біздерге. Міне саған, ема, жоқ болып кетті YouTube House. Жоқ, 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 жоқ десең, иә. Короче, мына жақтың бәрін жарып кетеміз. Ринаттың реакциясын көретін боламыз, короче. Иә, Ринаттың арнасында бұл видео шығатын болады. Өзі Ринат енді өзі көретін шығар енді YouTube каналынан. Так, опа, опа, опа. Және де бұл футбольный поляның да быт шығарып тастадық. Иә, мына жерде жарып тастайық. Пожалуйста, пожалуйста. Опа, сет нөл. Опа, все, міне, міне, нағыз пранктың көкесі. Иә, достар, пранктың көкесі осы болайын деп тұр енді. Так, о, уа, о, уа, опа, ема, түстім, наконец-то түстім, түстім, түстім. Ешак бас, хакер. Ей, мына жақта не отыр? А, не ма? Ема, мына мына, бүйтіп, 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 бүйтіп жүрейікші кішкене. Опа, опа, опа. Мына, ема, мына жаққа не болған, е? Ема, ана ютуб хаус не мал екен мына хакер, ешак бас. Достар, хакер черт деп жазып жібереміз комментке. Ема, мына пранк деген өтпей қалды негізі деп қойып па. Короче, мына мына үй, мынау жынды екен ғой, мынаның үйінің жартысы жоқ. Ема, енді бүгін осы жақта түнейміз енді. Ой, ема, короче, достар, сіздермен бірге болған Ринат. Енді білмеймін, хакерге келесі жаман пранк жасаймын, достар, көресіңдер. Давайте, достар, давайте.